Ертеде Мадан деген хан болыпты. Хан болған соң, оның 40 уәзір болады ғой. Бір күні хан уәзірлермен мәжілістес болып отырып, «Уәзірлерім, сендер 40-да асып туған ақылда, данышпан едіңдер. Мен сендерді бір жұмысқа жұмсаймын. Сендер маған дүниедегі адамның жаманын және шөптің жаманын, құстың жаманын тауып келіңдер. 11 ай уақыт берем. Сол 11 айдың ішінде тауып келмесеңдер, жазалы боласыңдар», деді хан. Хан бұйырған соң амал жоқ. Уәзірлері өзара ақылдасып іздеуге кіріседі. Көп іздеп, азап шегіп, шеңгел деген шөпті тауып, өзі тікен. Арасынан жүрсе, киім жыртады, мал жемейді екен. Шөптің жаманы осы ғой деп, шеңгелді алады. Қырғауыл деген құсты тауып, үстінде жүні жоқ, осқыны еліссіз, құстың жаманы осы екен деп, қырғауылды атып алады. Енді адамның жаманын таба алмай 40 уәзір келе жатса, таудың етегінде үстінде жыртық тоны, басында тері тымағы бар, бір адам 5-10 қойды бағып жүр. Уәзірлер, адамның жаманы сірә осы болар-ау деп тұрғанда, әлгі адам: «Ва, мырзалар, жол болсын», деді. Уәзірлер ханның осындай бір жұмысқа жұмсағанын, шөптің, құстың жаманын тауып, ал адамның жаманын таба алмай жүргендерін айтады. Жаман тұрып: «Түсінікті, адамның жаманы керек болса, мен болам», дейді. Олай болса жарайды деп, жаманды атына мінгестіріп алып, ханға жөнеледі. Ханға келе жатып жаман: «Адамның жаманын тауып алдыңыздар. Жақсы. Бірақ шөптің жаманы мен құстың жаманын таба алмаған екенсіңдер. Шөптің жаманы қарақоға, құстың жаманы сауысқан ет», деп уәзірлерге қырғауыл мен шеңгелді тастатып, олардың орнына қарақоға мен сауысқан далдырған. Уәзірлер мәнісін сұрайын деп еді, хан алдында айтамын деп жаман сөйлемеді. Уәзірлер келген соң, хан әкелген адамға қарап: «Әкелген адамдарың жарайды. Қазірге аспазшыға апарып беріңдер. Көже мен нан берсін, сыйласын. Ертең ортаға алып тамаша етеміз», деп жаманды ас үйге жібертеді. «Бірақ», дейді хан, «құстың жаманы мен шөптің жаманын таба алмаған екенсіңдер. Құстың жаманы қырғауыл, шөптің жаманы шеңгел ет. Осыны көре, бұларды әкелулеріңнің не жөні бар еді?» деп хан уәзірлерге қатулана бастайды. Сонда уәзірлер: «Тақсыр, айтқаныңыз дұрыс. Біз шөп жаманы деп шеңгелді, құс жаманы деп қырғауылды алып едік. Бірақ жолшыбай әлгі жаман, шөптің жаманы қарақоға, құстың жаманы сауысқан деп бізге оларды тастатып қарақоға мен сауысқанды алдырды», деп жауап берді. Хан тоқтаңқырап: «Жаманның не білгені бар екен? Шөптің жаманы қарақоға, құстың жаманы сауысқан екенін қайдан біледі? Алып келіңіздер, сұралық», деп бұйрық етеді. Жаманды ханға алып келеді. Хан жаманның бетіне қарап: «Мен құстың жаманы қырғауыл, шөптің жаманы шеңгел деп ойлаушы едім. Сен оларды уәзірлерге тастатыпсың. Сен шөптің жаманы қарақоға, құстың жаманы сауысқан екенін қайдан білдің?» дейді. Тақсыр хан: «50 жасқа келіп, жаман болған жоқпын. Жасымнан ақ жаман едім. Өмірім отын, су тасумен, кісі есігінде құлшылықта өтті. Сол уақытта шеңгелді әкеліп отқа жақсам, кешке жаққан отым ертеңіне дейін сексеуілдің шоғындай жайнап жататын еді. Сол уақытта киім жыртып, мал жемейтін шеңгел отын болып, пайдаға асады екен-ау, деп ойлаған едім. Ал енді қарақоғаны алып отқа жақсам, жанбайды екен.
үрсем, жалынымен шоғы бірге сөніп, күлі бұрқырап үйдің ішін алып кететін еді. Отқа жанбаған соң апарып малға салсам, барлық мал мұрнын жиырып жемейтін. Соң қарақоға тіпті пайдаға аспайтын шөп қой, деп ойлаушы едім. Қарақоғаның жамандығын содан білдім, дейді жаман. Сауысқанның жаман екенін қайдан білдің, дейді хан. Қырғауылдың қанаты барда, жүні жоқ болса да, адамның пайдасына жарайтын құс еді. Біреудің сыйқысыз болуы оның жаратылысынан. Қырғауылдың айыбы тек сыйқысыздығы, ал сауысқанның жүні ала болғаны сияқты, өзі де ала, бірлігі жоқ. Екеуі бірігіп ұшпаған, екеуі бірігіп қонбаған, адам пайдасына аспайтын құс еді. Сондықтан құс жаманы сауысқан деймін. Сауысқан мен қарақоғаның жамандығын білдің. Енді өзіңнің жамандығыңды қайдан білдің, дейді хан. Уа тақсыр, менің жасым 50-ге келді. Мен қатарлылар әйел алып, бала көрді. Келіні жұмсап, қызық көріп отыр. Мен қайда болса сонда, әлі күнге дейін әркімнің артында мінгесіп, басқа біреудің құлшылығында жүрмін. Енді мен жаман емей, жақсымын ба? Деп жаман ханға қарайды. Хан басын шайқап, апырай, осы жаман болса жарар еді деп. Құстың, шөптің, өзінің жамандығына да дәлел айттың, жарайды. Енді менің бір тұлпарым бар. Соны сынап бересің бе, дейді. Жақсы. Сынап берейін деп тұлпарды алып келген соң, жаман тұлпардың алды-артына қарап, тұлпарыңыздың сипатынан мін таба алмадым. Енді мініп қарар едім деп, ханнан рұқсат сұрап алып, тұлпарға мініп, есік алдындағы өзеннен әрі бері өтті де қайтып келіп, тақсыр, тұлпарыңнан басқа мін таба алмадым. Тұлпарыңыз тек сиырға шатыс екен, дейді. Апырай, оны қайдан білдің? Айтқаның рас. Менің Ақшахан деген құдам бар еді. Соның тұлпар табатын бір биесін қалап алдырғанмын. Бие күні жетіп, құлынды туа алмай, өлер болған соң, бие өлсе өлсін, құлын қалсын деп, ішін жарып құлынды алғанмын. Сол құлын осы еді. Әбден отығып кеткенше сиырдың сүтімен асырап едім. Ал енді сен мұның сиырға шатыс екенін қайдан білдің? Дейді хан таңданып. Тұлпарыңыз судан әрі бері өткенде аузын суға малып, артқы аяғын сілкіп өтті. Сиыр күніне 40 суарсаң да, судан айдағанда аузын суға малмай, артқы аяғын сілікпей өтпеуші еді. Тұлпардың сиырға шатыс екенін содан білдім, дейді жаман. Жұрт таң қалып, бір-біріне қарасады. Хан біраз ойланып отырып, енді менің бір гауһар тасым бар. Ол тастың Сүлейменнің жүзігіндей, Мұсаның асасындай, Дәуіттің қоржынындай қасиеті бар. Сол тасымның қандай қасиеті бар екенін тап. Сол тасымның қандай қасиеті бар екенін тап, дейді хан. Қазынасындағы тасты алдырып береді. Жаман тасты алып, салмақтап, байқап қарап отырады да, сіздің тасыңыз расымен де қасиетті тас екен. Бірақ 2 жылдан соң қасиеті бітеді. Тастың ішінде 2 ақ қарабас құрт бар. Тасыңыздың пышақ сырты қалыңдығы қалыпты. Сол құрт 2 жылдан соң
тесіп шығады. Тесіп шыққан соң, тасыңыз пайдаға аспайды дейді. Жұрт не дерін білмей, бір сапырасы, бәрібір 2 жылдан соң пайдаға аспайтын болса, тасты жаралық, депті. Ал бір сапырасы, жаманның сөзіне бола, тастан айырылмайық, депті. Ақырында тасты жармақшы болады. Тасты жарып қараса, ішін 2 ақ қарабас құрт кеулеп, тесуге жақындап қалған екен. Тастың ішінде құрт бар екенін қайдан білдің, дейді хан. Тастың қасиетіндей салмағы да болу керек. Тас жеңілдеген екен. Құрт бар екенін содан білдім, деп жауап берді. Апырмай, сен жаман болмадың ғой. Қайта сен бір данышпан болып жүрме. Ал, сен менің өзімді сынашқан. Мен неше атамнан бері хан екем, дейді хан. Жаман, жақсы, деп, тақта отырған ханның алды артына шығып, алдына келіп, ханның бетіне тіке қарап тұрып. Тақсыр ханым, ақыл ойың ешкімнен кем емес. Бірақ, хандық қара басыңда, қарадан туып хан болғансыз. Атаңда хандық жоқ, дейді. Жаман сөзін бітірмей, хан сөзін бөліп. Жоқ, қате айтасың. Мен 7 атамнан бері ханмын. Өзімді қойғанда да 6 атамды қайда жібересің? Деп зекірет. Жаман саспайды. Жоқ, тақсыр. Сіздің қара басыңыздан басқа тегіңізде хандық жоқ. Сіз нағыз наубайдың баласысыз, дейді. Хан не дерін білмей халыққа қарап. Апырмау, мына жаман не дейді? Халқым, мен хан баласымын деп жүредім. Шақырыңдар анамды, дейді. Ол о дүниеге біреудің қанын жүктеп барып, Тәңірі алдында қара бет болмасын. Не болса шынын айтсын. Әйтпесе ашумен мына жаманның басын кесемін, дейді. Шешесі келген соң, хан шешесіне жаманның сөзін айтады. Шешесі терең күрсініп, сөзге кірісті. Шырағым, жасым 80-ге келгенде, біреудің қанын жүктеп не қылайын? Бір сыр бар еді. Оны Тәңірінің өзі білетін еді. Мен білетін едім. Мынау жаманың біліпті. Енді айтайын. Атаң зәрлі хан еді. Менен бұрын 19 әйел алып, кілең қыз тапқан үшін бәрінің де ішін жарып өлтірген екен. Соның үшін де зәрлі хан деп халық ат қойып еді. 20-шы әйел етіп мен алды. Мен де 2 қабат болған соң, жалғыз жанымнан қорқып, тәуіптерге қаратып едім. Сенің ішіңдегі де қыз, деді олар. Қыз тапсам, мені де өлтіреді ғой, деп қайғы жедім. Сол күндерде аспаз Наубайдың әйелі де 2 қабат екен. Оның да тамырын ұстатып қаратып едім, оның ішіндегі ұл, деді. Жалғыз жаным үшін сол кезде маған ой келді. Ол әйелді оңаша шақырып, барлық мұңымды айтып, қазынадан табақтап алтын беріп, ақыреттік дос болайық. Ұл тапсаң, ұлыңды маған бер. Менің қызымды ал. Бірақ бұл сырды ешкім білмесін деп жалындым. Әйел табақтап алтын алып, бір жағынан мені аяп, сол жерде уәдесін берді. Туар кезімізде зәрлі хан аңда еді. Екеуміздің толғағымыз бір күнде келіп, 1 сағатта босанып, сырды ешкім білмесін деп, басқа біреуді де жолатпай, біріміздің баламыздың кіндігін біріміз кесіп, сол қолыммен қызымды беріп, оң қолыммен алған шырағым сен едің. Енді бұл күнде мына жаманың оны біліпті.
сыр ашылуға тәңірі жазса, не шарам бар? Деп сөзін аяқтай алмай, шешесі жылап жіберді. Сол кезде хан: сөз тапқанға қолқа жоқ. Олай болса, мен таққа лайық емес екем. Осы оқиғаны оймен білген сіз лайықты екенсіз. Деп хан тағынан түсіп, тақты Жаманға береді. Жаман: жо, тақсыр, жоқ. Кешегі күні жаман кісі керек дегенде ат артына мініп келген жаман едім, бүгін таққа отырмайым. Сіздің көлеңкеңізде жүрсем де жарар. Тағыңызға мініңіз, деп болмайды. Хан таққа отырып: апырмай, менің Наубайдың баласы екенімді қайдан білдіңіз, дейді. Сонда Жаман: мен жаман жақсы болсам да үйіңізге келген қонақ едім. Хандардың шер асы, жал мен жая аузыңызға түспей, нан, көже түсіп, мені келісімен аспазға жібердіңіз. Салтыңызға тарттыңыз. Сіздің шонжарлы, атаулы хан емес екеніңізді содан байқадым, дейді. Жиналған жұрт таң қалды. Сол күйінше хан тағы да хандық қылды. Жаман оған жақсы уәзір болды. Жаман ханға ақылымен, тапқырлығымен жақты. 40 уәзір шетте қалды. Күндердің күнінде бір күні Жаман сыртқа шығып тұрса, қаланың ортасында тігулі 6 қанат ақ боз үй тұр. Төңірегінде қаптаған кісі. Үйге кіруге кезек күтеді. Жаман қайтадан үйге кіріп ханнан: бұл не жиын? Деп сұрайды. Хан сонда: қалада қара болса да, байлығы менімен қатар Уәлібай дейтін бай бар. Сол Уәлібайдың менді дейтін қызы 15 жастан күйеу таңдап, өзімнен ақылы артық кісіге тием деп 20 жылдай отырды. Қазір 35-те. Бұған дейін ешкім ақылы артып, оған күйеу бола алған жоқ. Бәрі де барып, қызға жауап қайтара алмай қайтып кетеді. Ол жиын қызды жеңіп аламыз деп жүрген бай мырзалардың жиыны, дейді. Сол кезде Жаман: мен де барып көрсем қайтеді деп ойлап, кешке жұрт орынға отырған соң жайлап қыздың үйіне барады. Есікті қағып еді, бір әсем келіншек шығып: не жұмысыңыз бар? Деп сұрайды. Менің жұмысым сенде емес, қызда. Бар, қызға айт, дейді. Келіншек күліп қызға барып: бекеш-ау, күйеу таңдаймын деп, сен де жұртты басындырып болдың ау. Адам көргісіз бір жаман кісі сенде жұмысым бар, дейді. Сенен ол да дәме етіп келген білем, деп қалжыңдайды. Қыз жымиып күліп: ол түргі жаман болғанмен қандай кісі екенін қайдан білесің? Мынаны алып, апарып бер, деп жеңгесіне гауһар, пышақ, тәрелке және қайрақ тас жібереді. Жеңгесі ол заттарды апарып берген соң, Жаман қолына алып қарап тұрады да: бар, мұның құралын әкел, дейді. Ойбай, әлгі Жаманың мұның құралын әкел, дейді, деп жеңгесі қызға қайтып барады. Қыз: жарайды, деп жеңгесіне балға мен төс береді. Жаман балға мен төсті алған соң, қайрақты төске қойып, балғамен ортасынан бөледі. Тәрелкені уатады. Пышақты жетесінен сындырып, гауһар тасты қақ жарады. Мә, бекешке алып бар, деп келіншектің қолына береді. Сынған заттарды көрген соң, қыз ұшып тұра келіп: сол адам шайтан болмай адам болса, менің тап баратын кісім, шақыр мұнда, дейді. Жеңгесі не дерін білмей, Жаманды шақырып келеді. Қыз оны құрметтеп қарсы алады.
Бұрында талай бай балалары, хан балалары келеді екен. Бәріне де қыз манағы заттарды береді екен. Бәрі де менің үйімде пышағым жоқ па, болмаса қазынамда гауһар тасым жоқ па, әлде қайрақ таба алмай жүрмін бе деп ашуланып қайтып кетеді екен. Тап сол күні қыздың ағалары ақылдасып, бұл қалай болды? Осы қыз 35-ке келді. Күйеу таңдап, әлі біреуге тиген жоқ. Сірә оның басқа бір сүйгені бар шығар. Ондай адамы болса, ұстап алайық деп қарауыл қойыпты. Таң атқан соң, жаман қыздың үйінен шығып бара жатса, қарауылшылар оны ұстап, байдың балаларының қолына апарып береді. Бай балалары жаманды дірдектетіп ханға апарып, мына уәзірді ұстап алдық, бізді келмей жатып басынды. Хан жаманды оңаша алып сұрайды: қыздың үйіне бардың ба? Жоқ. Мыналар ұстап алдық дейді ғой. Олар өтірік айтып, бәле жауып жүр. Мені даладан ұстап алды. Мен сенің ақылыңды сыйлап, астымдағы тағымды да беріп едім. Тақты өзің алмаған соң, ең жақын уәзірім қылып едім. Уәлі маған олардан қымбат емес. Шыныңды айт. Қызды алып берем деп еді хан. Жаман тіпті шынын айтар болмады. Хан ашуланып, жендеттерге жаманды дарға суға әмір қылды. Жендеттер хан бұйырған соң, жаманды дарға апарып, мойнына дұзақ салып, дардың жібін тартып, жоғары көтерді. Жаман иманын айтып, қырылдап, енді демі бітуге айналғанда, көпті жарып, ақ боз атты, ақ киімді бетіне перде жапқан бір кісі келіп, қылышпен дардың жібін кесіп жіберді, сұлап жатқан жаманның көкірегіне қылышын көлденең тастап, жайына кетеді. Жаман біраз қырылдап жатып, есін жиған соң, жендеттер тағы да дарға тартайын деп ыңғайланғанда, мен енді ханға апарыңдар деп өтінеді. Жендеттер қайтып алып келген соң, хан: бұл кезге дейін неге өлтірмедіңдер? Менің бұйрығымды екі еттіңдер ме? Деп ақырады. Жендеттер тұрып, уақиғаны айтып беріп, ас десе, әлде де дарға асуға әзір екенін білдіреді. Енді хан жаманға: маған барам деп неге айттың? Әлде манаға айтпаған шыныңды айтайын деп келдің бе дейді. Тақсыр, шынымды айтайын деп келдім. Онда Уәлібайдың қызының үйіне барғаның рас пе еді? Рас. Алам деп уәде беріп пе едің? Беріп едім. Ендеше маған неге айтпадың? Тақсыр, мана айтпаған себебім мынау еді. Мен барып, Уәлібайдың қызына сырттан хабарласқанда, ол маған бір тәрелке, бір қайрақ, бір пышақ, бір гауһар тас беріп жіберді. Ол оның қайрақтай болып езілгенше, тәрелкедей болып уатылғанша, пышақтай болып басы кесілгенше сыр айтпайтын кісі мына гауһар тастай жарып мен алады деген еді. Сол сырды пышақтай болып басым кесілгенше айтпаспын деп пышақты жетесінен сындырып, қайрақтай езілгенше деп қайрақты уатып, тәрелкедей уатылғанша деп тәрелкені қиратып, гауһар тастай жарып сені алам деп гауһар тасты қақ бөліп уәде беріп едім. Сол себепті мана жауып келіп, дардың жібін қиып көкірегіме көлденең қылыш тастап кеткені. Мен үшін кінәсіз өлме, ерлігіңді көрдім. Қылыш үстінде серт жүрмейді деуші еді. Аңтыңды қайтып ал деген еді. Өзі рұқсат берген соң, шынымды айтып отырмын деп жаман сөзін аяқтады. Хан жаманның сөзінің шындығына көзі жетіп, ел жинап, 30 күн ойын, 40 күн тойын қылып, қызды жаманға алып береді.
жаман тапқырлығымен ханға жағып, екеуі дос болыпты. Бір күні 40 уәзір кеңесіп отырып, бұл жаман біздің ат артына мінгестіріп алып келген жаманымыз еді. Бұл күндерде хан оны өзіне жақсы дос қылды. Қыз әперді, бізді есепке алмай тастады. Қой, бүйтіп болмас. Біз бұл екеуін араздастырайық. Жаманның әйелін мақтайық. Үйіне қонаққа барып көрсетелік. Сөйтіп, екеуінің арасына от жағалық, деседі. Уәделері бойынша жаманның әйелін ханға мақтайды. Тақсыр, шынында ол әйел сізге лайық әйел деп, ханды азғырады. Хан жаманның үйіне барып, өз көзімен әйелді, оның тәрбиесін көрген соң, шынында маған лайық әйел екен деп, үйге қайтып келіп, 40 уәзірмен кеңеседі. Ойда жоқта ойға салған сендер едіңдер. Енді әйелді алуға маған қандай айла тауып бересіңдер дейді. Уәзірлер кеңесіп, жақсы тақсыр, жаманды шақыр, біз оны барса келмеске жұмсайық. Сонда ол өлер. Ол өлген соң, жесір әйелді сіз оңай аласыз дейді. Жаманды шақыруға хан бір жігіт жібереді. Жіберген жігіті барып, үйден сығалап қараса, төрде төсек үстінде жаман жатыр. Әйелі төрдегі шар айнаға қарап, өз көркіне өзі таң қалып, жаманға сөйлейді. Мен осы Тәңірінің ісіне таңмын. Әркімді өзінің қатарына қосса еді. Арасы жер мен көктей адамдарды біріне бірін қосып қойған. Тәңірінің құдіреті күштау дейм. Өзіме қарасам, 14-іңде туған ай сияқтымын. Саған қарасам, су біткен көлдей, қара май біткен шелектейсің. Жаман басын көтеріп. Жоқ, олай емес. Атамыз адам бейіштен қуылып, шығып бара жатқанда, Тәңірі, адам, бейіш сенің үшін жаратылып еді. Шайтанның азғыруымен шығып барасың. Енді бейіштен қалғаныңды алып кет деген еді. Сонда адам, Тәңірі, сенің қандай затыңның қадірлі екенін қайдан білейін деген. Қайдан білейін деген соң, адамзатқа пайдалы 3 затым бар. Біреуі қыдыр, біреуі бақыт, біреуі ақыл. Осының бірін ал, деген екен Тәңірі. Сонда адам ақылды алыпты. Ақыл тұрмаған жерде біз де тұра алмаймыз деп, қыдыр да, бақыт та ақылға табынған екен. Сол сияқты сен қазынадағы қызыл алтын едің, мен ақыл едім. Менің қаралығыма, қарттығыма қызығып тиген жоқсың, ақылыма тидің, деп қарқ-қарқ күледі екеуі. Әйелі жаманның сөзіне күліп, артына қарағанда пердесі ашулы екен. Есіктен кіріп келе жатқан жігіт оның жүзін көріп, есінен танып құлап қалыпты. Сол жерде бетіне су бүркіп, жігітті тұрғызып алып, жұмысын сұрайды. Жігіт келген жұмысын айтып қайтады. Келген соң хан: сен кеткелі көп уақыт болды. Сен мұнда жұртты иіріп отырғызып қойып, қайда кеттің дейді. Жігіт басынан өткізген уақиғасын айтқан соң, әуелде әйелге ғашық болған хан одан сайын ынтық болады. Жігіт кеткен соң, жаман: ханға барайын ба? Деп әйелмен ақылдасады. Әйелі: бар. Сені барса келмеске жұмсарын көптен ақ сезгенмін. Риза бол, бірақ жолға жұлқынған жүйрік, жылжыған жорға мінбе. Жылқыдағы ең семіздімін. 40 уәзір сені 3 күншілік жерге шығарып салар. Олардың қарасы үзілген соң, сен де қайт. Орман ішіне апарып, атыңды сойда, етін алып кел. Соны қорек қылып жата береміз дейді. Жаман ханға келген соң, хан сөз бастайды. Мен сені бір
ұзақ сапарға жұмсаймын. Жұмсағанда сенің ерлігіңнен үміт етпейм, ақылыңнан үміт етем. Барсаң, айтамын дейді. Жақсы, барайын деп жаман ризалығын көрсетеді. Барса келмес дейтін жерде інжулі қой дейтін қой бар, деп айтады. Бір түгі алтын, бір түгі күміс. Сойса, терісі бір адамға тон дейді. Соның терісін үстіме кигім келеді. Інжулі үйрек деген үйрек бар. Қанаты күміс, басқа жері алтын дейді. Соны тәж қылып кигім келеді. Дәудің інжулі қара арғымағы бар. Бір шапқанда 100 шақырым шабат дейді. Соны мінгім келеді. Міне, осы жұмыстарға барасың, деп жаманды хан кілең өтірікке жұмсайды. Жаман ханның жылқысынан бір семіз атты таңдап мініп, жолға шығады. 40 уәзір 3 күншілік жерге шығарып салып қайтады. Уәзірлердің артынша жаман да кейін қайтып, Қаратоғай дейтін орманға апарып, атын сойып, үйінен көлік әкеліп, етті тасып, тұздап алады. Төсегінің астынан адам бойы жер қазып, күндіз сонда, түнде әйелінің қасында жата береді. Ай өтеді, жыл өтеді. Бір күні жаманның үйіне жеңгесіне көңіл айтуға хан келеді. Қонақ асы жеп болған соң, хан сөз бастап: адамның, шөптің, құстың жаманын әкел дегенде, уәзірлерімнің алып келген жаман еді. Жаман болса да, ақылына риза болып, тағымды да беріп едім. Ақылының арқасында сені де алып еді. Сол ақылынан үміт етіп, бір жұмысқа жұмсай қойып едім, келер уақыты өтіп кетті. Құдайдың әмірі болды ма деймін. Сені қорғылып, жалғыз тастамаспын. Аға өлсе, жеңге мұра. Қолыма алып бағармын, деп үгіт айтады. Әйел отырып: Құдайдың әмірі болса не шара. Ол келгенше, сенің қолында бір қадірлі тас бар еді ғой. Соның тілімен сен оны жарып едің. Жарылған соң, ол тас пайдаға аспады ғой. Сол секілді әр заттың пайдалы уақыты бар еді. Кешегі қыз күнімде болса, бір сәрі. Енді мен сол жарылған тас сияқтымын. Саған қызмет етіп жағалмаспын. Әуре болма, дейді. Хан әйелден жеңіліп үйіне қайтады. Хан шығып кеткен соң, қатын байын шақырып алып: бар, енді ханның жауабын өзің бер, деп қоя береді. Хан да барып тағына отырады. Жаман да сәлем беріп кіріп барады. Хан сасып қалып: қашан келіп қалдың? Ал, енді әңгімеңді айта бер, дейді. Жаман тұрып: әңгіме ұзақ емес. Уәзірлер шығарып салған соң, бір аш арыстан соңымнан қалмады. Мен барса келмеске барып, жауды мұқатқанша, мына жауды мұқатайын деп, қылышымды суырып алып, қуып кеттім. Өз ауылыма апарып қамап едім, одан шығып кетті. Осы сіздің ордаға кірді ме деп отырмын, дейді. Хан не дерін білмейді. Бір қызарат, бір бозарат, жерге кіріп кеткендей болады. Ақырында: мен айыптымын. Менде бір қате болды. Шайтанның азғырғанына ердім. Оған себеп мына уәзірлер. Бұлар енді я саған, я маған бір қатер қылар. Сен енді іргеңді көтер, бөтен елге көш, дейді. Жаман риза болып көшетін болады. Хан бірнеше түйеге жасау, асыл зат арттырып, жаманды Ақша ханның еліне көшіріп салады. Жаман Ақша ханның елінде бір қадірлі адам болып тұра береді. Күндердің күнінде хан жаманның сөзі көкейінен кетпей, шалқасынан
шаңыраққа қарап ойланып жатыр еді. 40 уәзір кіріп келеді. Хан басын көтеріп алып: «Жау шапты, ел бүлінді, апат соқты. Осыны ойлап табыңдар, болмаса жазалаймын» дейді. Уәзірлер ақылдасып, өздері таба алмайтын болған соң, Жаманды іздеп барып, оған ханның айтқанын айтады. Жаман 40 уәзірді құрмет етіп болған соң: «Жақсы, мен жауабын берейін. Хан мен ойлап, қапаланып жатқан шығар, қай-қайдағы есіне түскен шығар, сендерге де өкпесі болса керек». Сөйтіп жатқанда, ханның ордасының күлдіреушінің бір басы шыққан болар. Жаман болса осыған бір нәрсе айтар еді, сынайын деп сендерге айтқан ғой. Барып, күлдіреушінің басын салып берсеңдер, ханның қызметі тамам болады деп кеңес береді. Уәзірлер ханға келіп: «Тақсыр, мына бір күлдіреушіңіздің бас жағы шығып кеткен екен, соны салып берейік» деп рұқсат сұрайды. Хан рұқсат берген соң, күлдіреушінің басын салып береді. Хан күліп: «Мұны кім үйретті сендерге?» деп сұрайды. Уәзірлер шынын айтады. Хан уәзірлеріне: «Ол жаман болса да, қысылғанда айла табатын ақылды, данышпан еді. Әркімнің пайдасына жарайтын еді. Сендер күндеп, ақырында екеумізді айырдыңдар. Егерде ол сендерге ақыл таппаса, сендер өлетін едіңдер. Біреуге ор қазба, өзің түсерсің деген мақал бар» дейді. 40 уәзір ханға жағамыз деп, ханның көңілін аулап, күнде ойын той жасап жатса да, ханның көңілі көншімейді. Жаманды сағынады. Бәрі де жамандай бола алмайды. Бір күні хан ерігіп, уәзірлермен аңға шығады. Аң іздеп келе жатып, таудың етегінде қой жайып жүрген бір шалға ұшырап, сәлем беріп: «Уа ата, мына таудың басын қырау шалғалы неше жыл болды?» деп сұрайды. «Бір 20 жыл болып қалған шығар» дейді шал. «Бұл таудың етегін қырау шалғалы неше жыл болды?» 15 жыл болды. «Бұл таудың басынан бұлақ аққалы неше жыл болды?» «Оған да бір 10 жыл болған шығар». Хан ойланып тұрып тағы да: «Ата, өзіңіз нешеусіз?» дейді. «Ой, шырағым-ай, жатқанда 2-мін, тұрғанда 4-мін». «Баба, менің 40 асыранды қазым бар. Соны білдірмей жүнін жұлып, күйдірмей пісіріп, қан шығармай сойып беретін кісі бар ма?» деп сұрайды хан. Сонда шал: «Адамына тап болсаң, айтқаныңнан да артық етер» дейді. Хан шалдың сөзіне қанағат етіп, атының басын бұрып үйіне қайтады. Хан үйіне келген соң уәзірлеріне: «Мен не дедім, шал не деді? Соны айырыңдар. Оны айыруға 1 ай уақыт берем. Айыра алмасаңдар, 40-ың да өлесіңдер» дейді. Уәзірлер сасып, өздері таба алмайтын болған соң, бәрі де баяғы Жаманға барып, ханның айтқанын айтады. Сонда Жаман: «Бұл оңай емес. Оңай жұмыс емес. Бастарың өлімге байланған екен. Жақсы, енді болмас, тағы да бір амал табайын. Сендер бір ат қалдырып, басқа аттарыңды сойыңдар, киімдеріңді өртеп, сонымен бір аттың етін пісіріңдер. Мен мына қалған атқа мініп, сендерді ханға жалаңаш айдап барам. Егерде сендер арланып, қастық етпейтін болсаңдар, мен сендерді хан алдында құтқарып алам» дейді. Уәзірлер бір ауыздан:
ойбай, тақсыр, арланбаймыз, жанымыз қалса болды, ханымыз бізге мықты өкпелеп жүр, деп риза болып, сол жерде 39 атты сойып, бір атты қалдырып, сойған аттардың біреуінің етін өздерінің киімін жағып, пісіріп, етін жеп алады. Етті жеп болған соң, соймай қалдырған ала шолақ атқа жаман мінеді. Қолына құрық алып, жалаң аяқ, жалаң бас уәзірлерді ханға айдап жөнеледі. Жаман келе жатыр дегенді естіп, хан 40 жігіт ертіп, жібек кілем, жібек шатыр алып, түстік жерден алдынан шығып, жаманды жер бастырмай құрметтеп, жібек кілемге түсіріп алады. Хан уәзірлерді ұмытып кетеді. 30 күн ойын, 40 күн тойын жасап, жата береді. Бір күні уәзірлердің арасында бұл хан өз қызығы өзінде жата береді. Түнеугі сөзін ұмытып кетті, білем, деген күңкіл шығады. Жаман оны естіп, уәзірлерді шақыртып алып, жиылған халық алдында: ол шал жұрттан асқан дана еді. Хан оның даналығын сезіп, 40 уәзірімді жөнге салып, ақыл айтпас бекен, деп сәлем беріп тілдесіп еді. Ханның бұл таудың басын қырау шалғалы неше жыл болды дегені, сенің шашыңа ақ кіргелі неше жыл болды деген еді. Шал, шашыма ақ кіргелі 20 жыл болды деді. Ханның бұл таудың етегін қырау шалғалы неше жыл болды дегені, сақалыңа ақ кіргелі неше жыл болды деген еді. Шал, оған да 15 жыл болды деді. Ханның бұл таудың басынан бұлақ аққалы неше жыл болды дегені, көзіңнен жас аққалы неше жыл болды деген еді. Шал, оған да бір 10 жыл болды деді. Ханның: ата, өзің нешеусің дегені, үйінде неше жаның бар деген еді. Шалдың жатқанда екеуміз, тұрғанда төртеуміз дегені, менің бұрынғы әйелім өліп еді, қазіргі әйелімнің байы өлген, түнде жатқанда екеу болғанмен, күндіз қойда жүргенде мен өлген әйелімді сағынам, қазір әйелім үйде отыр, өзінің өлген ерін ойлайды деген еді. Жатқанда екеу, тұрғанда төртеуміз дегені сол еді. Ханның 40 асыранды қазым бар. Соны қан шығармай сойып, білдірмей жұлып, күйдірмей пісіріп беретін кісі бар ма дегені. Менің ақылсыз 40 уәзірім бар. Соларды ұрмай соқпай жөнге салып беретін кісі бар ма деген еді. Шалдың адамына тап болсаң, айтқаныңнан асырар дегені. Оның шешуін маған жолдаған еді. Сендер мені іздеп барған соң, үстеріңдегі киімдеріңді алып отқа жаққаным, білдірмей жұлғаным, күйдірмей пісіргенім, сендерді алдыма салып жалаңаш, жаяу айдап ханға келгенім, қан шығармай сойғаным еді. Ал енді осымен ханның жұмысы біткен шығар, деп жаман сөзін аяқтады. Сол кезде хан: уәзірлерімнің күнәсін кешірдім. Неше рет екеуміздің арамызға от салып, қоныс аударып, көшіп кетуге себеп болып еді. Сонысына ызаланып, өздері әбден жеңілсін, кінәларын мойнына алсын, деп едім. Менің тілегім орындалды. Ал, халық, мен де біраз хан болып қызық көрдім. Ендігі хандығымды мынау досыма берем. Сіз де енді тартынбаңыз, таққа сіз мінуге уақыт жетті. Қалған өмірде сізге қызмет етіп, сіздің хан болған қызығыңызды көрейін деп, жаманды қолтықтап әкеліп хан тағына отырғызды. Елі 30 күн ойын,
40 күн тойын қылып, Жаманды ақ киізге салып, хан көтерді. Жаман Ақшақ ханның еліндегі үйін көшіріп алды. Жаман таққа мінген соң, ешбір соғыссыз 5 хандықтың қонысын біріктіріп, ел арасында достық орнатыпты дейді. Әр ханның адамдары өз елінен әділдік таппаса, бұған келіп қосыла беріпті. Сол уақыттан бастап әділдігі үшін 5 ханның елі Жаманға Аяз би деп ат қойып, сол аты өле-өлгенше қалды дейді. Аяз би әділ болды. Тура билік етті. Нашарларға қарасты. Баяғы өзінің жыртық тонымен Жаман тымағын ордасының маңдайшасына шегелеп қойды. Кейде хандықпен көңілі ауытқып, тура жолдан таяйын десе, шегелеулі тоны мен тымағына қарап, «Ай, Аяз, баймын деп аспа, ханмын деп таспа. Аяз, әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл», деп көңілін басушы еді дейді.